Ақтөбеде бокстан халықаралық спорт шебері Бауыржан Ақшолақовты еске алуға арналған 23-ші халықаралық турнир басталды. Еліміздің әр аймағы мен Қырғызстан, Өзбекстан және Тәжікстаннан келген спортшылар бақ сынап жатыр. Толығырақ Жансая Әбдікәрім жалғайды. Бауыржан Ақшолақов КСРО құрама командасының сапында ұзақ жыл үздік өнер көрсетіп, бірнеше дүркін чемпион халықаралық турнирлердің жеңімпазы атанды. КСРО құрамына енген дарынды боксшы 1989 жылы Пуэрто-Рикода өткен әлем чемпионатында ширек финалға ілігіп, әлемдегі үздік 8 боксшының қатарына енген. Өскелең жасқа үлгі боларлық спортшыға арналған турнирдің маңызы зор. Ақтөбе өңіріндегі қазіргі бокстан бұл мен өзім айтамын. Бір үлкен дәрежедегі Батыс Қазақстандағы, Батыс Қазақстан енді біз 5 қаланы аламыз, 4 қала. Осы үлкен дәрежедегі турнир деп мен есептеймін өзім. Сол себептен бұл турнирді болашақта қолдауымыз керек деп ойлаймын. Себебі өздеріңізге, бәріңізге де белгілі, біздің Қазақстанда бокс бірінші спорт түрі болып саналады. Бауыржан Ақшолақ, оның жаңағы ағамыз Амангелді Ақшолақ сияқты кезінде осы Ақтөбе өңірін, біздің Қазақстанды, біздің Совет одағын бүкіл әлемге осылай атын шығарған спортшылар осында турнир арқылы шығады деп мен есептеймін. Бұл турнирдің де осы 23 жыл өткен турнирдің көлемінде бірнеше спорт саңлақтары біздің қазір деген түрлі деңгейлерде профессионалдық кәсіпқой деңгейлерге де көтерілген спортшылар бар. Бұл турнир биыл 23 рет ұйымдастырылды. Осы жолы еліміздің түкпір-түкпірінен, сондай-ақ Тәжікстан, Қырғызстан, Өзбекстан елінен келген спортшылар бас қосып, 13 салмақ дәрежесі бойынша сынға түсті. Спортшылар тыңғылықты дайындықпен келгендерін айтады. Мен 6 жыл бастан уақыт болды. Сол 6 жылда спорт шебері атағын орындаған болатын. Ана жылы осы 2 жыл бұрын осы Бауыржан Ақшолақовты еске алуға арналған халықаралық турнирде спорт шебері атағын орындаған болатын. Жекпе-жекке дайындық өте тамаша десем болады. Біз Шушинг қаласынан оқу-жаттығу жиынынан келдік. Ақмола, Павлодар облыстарымен бірге. Содан бүгін ғана осы қалаға келіп жатырық. Өте тамаша формада деп айтуға болады бізді. Өте тамаша боксер болатын және де оған қатысу үлкен бір мәртебе деп айтсам болады. Өте жақсы негізі бұл турнирдің ауқымы биік. Өңірде бокс спортының тарихы тереңде десе де, бүгінде спорттың өзге түрлеріне ерекше мән беріліп, былғары қолғап өнеріне деген қызығушылық баяулап қалған сыңайлы. Сондықтан бокстың Ақтөбеде кең түрде белең алып, дамуы үшін арнайы мектебі ашылса деген тілек бар. Осы Ақтөбе қала өңірінде 6-7 спорт мектебі бар, спорт кешендері бар. Бәрі де күреске арналған, бокске арналған. Бірде-бір мен өзім былай қарап зерделеп отырып, сол себептен менің ұсынысым осы Ақтөбе өңірінің Ақтөбе осы басшыларына, спорт басшыларына, облыс басшыларына Ақтөбе өңірінде бір бокс жаңағы академиясы емес, бокс орталығы ашылса деген. Осы бокс егер орталығы ашылса, әдейілеп жаңағы арнайы арналған, онда біздің боксшылар, бұл біздің бірінші дәрежедегі спорт түрін біз көтеріп, Ақтөбеден мысалы Бауыржан Ақшолақов, Амангелді Ақшолақов сияқты үлкен-үлкен беделді спортшылар шығады деген мен зор үміттемін. Себебі деген оның жалғасушылары біздің потенциалымыз өте көп біздің. Бүгін басталған турнир әлі жалғасады. 8-ші қарашада ақтық мәре өтіп, үздіктер анықталады. Халықаралық турнирдің жеңімпаздарына 2009 жылдан бері Қазақстан Республикасының туризм және спорт министрлігінің шешімімен Қазақстан Республикасының спорт шебері атағы беріліп келеді. Жансая Әбдікәрім, Руслан Елтаев, Ақтөбе телеарнасы.